Отандық саясаттанушылар болса, Қазақстан президентінің ақшқа ресми сапарының барысы әлем елдерінің жіті назарында болады деп отыр. Себебі онда айтылатын мәселелер мен талқыланатын тақырыптар жаһандық тұрғыда маңызды болмақ. Қазір әлемде қуатты мемлекеттер ядролық қаруға сенетін дамушы елдерге сенімсіздікпен қарайды. Өйткені бұл жаһандық қауіпсіздік мәселесі. Сондықтан ядролық қарудан бас тартқан Қазақстанның тәжірибесі маңызды болатыны түсінікті. Сонымен қатар, егер біз дамыған 30 елдің қатарына кіреміз десек, инновациялық жобалар мен сандық технологияны қарқынды дамытуымыз қажет. Ал ғылыми жобаларды іске асыруда ақш пен батыс әлемі үнемі алдыңғы қатарда. Сондықтан біз ақш пен арадағы қарым-қатынасты әрдайым дамытып отыруымыз керек.